Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен әдеттегідей мен Есімбекова Майра, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай керемет мантының рецептімен бөлісетін боламын. Ішіндегі соғы ағып тұрады, дәмді өте. Ал бізге керегі ет керек, негізі қара кесек ет болған өте дәмді болады, қолдан турасаңыздар. Менде бүгін фарш, пияз, жусай, одан кейін қырыққабат, яғни капуста, дәміне қарай тұз және қара бұрыш. Жусайымызды осылай тазалап жуып аламыз, қырыққабатымызды майдалап, төрт бұрышты кубиктап тураймыз және пиязымызды. Қырыққабаттың дәмі шығып кетеді деп уайымдамаңыздар, ешқандай да қырыққабаттың дәмі бұзбайды, керісінше соғын шығарып тұратын сол қырыққабатпен және осылай пиязымызды бөлек қара бұрышқа езіп алғандықтан соғы содан ағып тұратын манты болады бізде. Пиязымыздың үстіне көрдіңіздер, қара бұрышымызды сеуіп, жақсылап езіп аламыз. Ал етімізге тұзымызды, жусайымызды, қырыққабатымызды салып, бөлек араластырып аламыз. Міне осы қазір пиязды осы етімізге салатын боламыз. Ең алдымен бірінші біріктіріп алайық осы жусай, қырыққабат етімізді. Тұзбен ғана араластырып жатырмыз. Ал қазір осы пиязымызды үстіне салып, бір келкі етіп араластырамыз. Одан кейін тұзын, дәмін көресіз. Тұзы аз болса, бұрышы аз болса, тағы да қосасыздар қосымша. Енді қамырымызды тізбектеп қойып шығамыз. Қамырдың рецебі алдыңғы видеода бар. Мен оны бөлек түсірдім. Себебі ұзақ болып, сіздердің уақыттарыңызды алмайын деп бөлек монтаж жасап қойдым. Соны көрсеңіздер болады. Описанияға осы қамырдың сілтемесін қалдырып кететін боламын. Міне барлығына тізбектеп салып шықтық. Енді қазір мантыны түйеміз. Мантыны мен осы классикалық түрде түйіп көрсетемін. Өріп түйсеңіздер де болады. Оны қамырды жаймай-ақ шетінен үзіп отыра жайып, артынша начинкасын салып түйе бересіздер, өре бересіздер. Міне мен осындай классикалық түрде түйдім. Енді осы мантының бәрін түйіп алғаннан кейін ыдысымызға осылай майымызды құямыз. Мантының осы астын майлап алып, табамызға тізбектеп қоямыз. Мен табамды майламаймын, осы мантыны майлағаным жеткілікті болады. 30 минут немесе 40 минуттың аралығында қайнап тұрған ыстық суыңызға буға пісіріп аласыздар. Міне қолымнан келгенше осылай өріп жасадым. Қамыры, ішіндегі начинка салмасы өте дәмді. Қамырды көрдіңіздер ғой, қандай жұқа, ішіндегі соғы да ағып тұр. Дәмі енді айта алмаймын, шыны керек, дәмді. Осы рецептпен жасасаңыздар болады. Қырыққабатты міндетті түрде майдалап тураңыздар. Сол кезде кәдімгідей соғын шығарып тұратын жаңағы пиязды бірінші қара бұрышпен араластырып аласыздар және қырыққабатты қосасыздар. Астарыңыз дәмді болсын, сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше.